Қазақ театры тағы бір абызынан, асқар тауынан айырылды. Асанәлі Әшімовтей алыптың қазасынан кейін көңіл әлі орнықпай тұрғанда, артынша Есмұхан Обаевтың дүниеден өтуі қазақ руханиятына ауыр соққы болды. Бұл жай ғана кезекті бір қаралы хабар емес, бұл бір дәуірдің көшуі, бұл сахнаның үні бәсеңдеген сәт. Өйткені Есмұхан Обаев жай театр қызметкері, қатардағы маман емес еді. Ол театрдың өзіне айналған тұлға болатын. Оның өмір жолына қарасаңыз, өнер мен басқару, ұстаздық пен талап, талант пен тәртіп бір адамның бойына тоғысқанын көресіз. Меніңше, Есмұхан Обаев туралы әңгімені құр ғана өмірбаянынан бастау аздық етеді. Өйткені кейбір адамдардың жай ғана қызметтік жолы болады, ал кейбір азаматтардың тұтас мектебі болады. Есмұхан аға сол мектептің аты өзі. Оның ерекшелігі де осында. Ол спектакль қойған режиссер ғана емес, театрдың табиғатын, сахнаның тәртібін, актердің жауапкершілігін, көрерменнің талғамын қатар ойлаған нағыз қайраткер болды. Сондықтан да оның қазасы бір тұлғаның кетуі ғана емес, бір мәдени кодтың тоқтауы сияқты сезіледі. Есмұхан Обаев 1941 жылы туған. Ресми қызметтік мәліметтерде ол жайлы режиссер, мәдениет менеджері, өнер профессоры, халық әртісі деген ақпараттарды жиі кездестіруге болады. Бірақ осы ресми атақтардың өзінен де маңызды бір нәрсе бар. Ол қазақ театрын тек шығармашылық кеңістік емес, ұлт рухының алаңы деп түсінді. Оның өз сөзінде де осы ой анық көрінеді. Ол театр ұлт рухының жаршысы деген ұстанымды өмір бойы арқалап өтті. Бұл жай тіркес емес, бұл оның бүкіл режиссерлік философиясының өзегі. Есмұхан ағаның тағдырын түсіну үшін оның қайдан шыққанын білу керек. Ол сұхбаттарының бірінде табиғатпен етене жақын өскенін, даланың дыбысына ғашық болғанын, таудың ар жағындағы дүниені арман әлемі деп қабылдағанын айтады. Бұл өте маңызды деталь, себебі үлкен режиссердің қиялы көбіне балалық шақта қалыптасады. Судың сылдыры, қардың үнсіз жауы, тұлпар дүбірі, таңның атуы мен күннің батуы, мұның бәрі кейін сахналық ойлау мәдениетіне айналады. Яғни Обаевтың режиссурасы кабинетте туған жоқ, ол дала мен сезімнен, қазақы кеңістік және табиғатпен үндестіктен туды. Оның өнерге келуінде Асқар Тоқпановтай ұлы ұстаздың рөлі бөлек болды. Есмұхан Обаев өзі де мұны бірнеше рет айтқан. Демек, бұл жерде біз тек бір актер не режиссердің қалыптасуын емес, қазақ сахнасындағы мектептен мектепке жалғасқан рухани тізбекті көріп отырмыз. Тоқпановтан тәлім алған буын ұлттық режиссураны ілгері жылжытты. Сол буынның ең көрнекті өкілдерінің бірі Есмұхан Обаев еді. Оның тағдырындағы үлкен бұрылыс Семей кезеңі. Бастапқыда аймаққа бір жылға ғана жіберілген жас режиссердің сонда 20 жылға қалып қоюы тегін емес. Бұл оның өнердегі үлкен сыннан өткен шағы болды. Өз естелігінде ол Семейге алғаш келген сәтін ерекше тебіреніспен суреттейді. Бұл Абайдың елі, Мұхтардың жері деген ішкі толқыныс. Яғни ол Семейге қызмет бабымен емес, рухани миссиямен барғандай күй кешкен. Есаға сол жерде шыңдалды, сол жерде отбасын құрды, сол жерде үлкен режиссерге айналды. Міне, осы тұста Есмұхан Обаевтың тұлғалық болмысы айқындала түседі. Кей адамдар Астанаға келген соң ғана биіктейді, ал кей адамдар шалғайда жүріп-ақ деңгейін дәлелдейді. Обаев екінші топтың адамы. Семей театрын ұзақ жыл басқаруы, оны көрермені бар, беделі бар рухани ордаға айналдыруы, оның менеджерлік қуатын көрсетті. Бұл сирек қасиет, өйткені талантты режиссер көп болуы мүмкін. Бірақ талантты режиссердің бәрі бірдей театр ұстап тұра алмайды, ұжым қалыптастыра алмайды, мектеп жасай алмайды. Есмұхан ағаның ірілігі де осындай еді. Кейін ол Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрын 2001 жылдан 2013 жылға дейін басқарды. Бұл жай ғана лауазым ауыстыру емес, бұл ұлттық театрдың қара шаңырағына толығымен жауап беру деген сөз. Бұл қызметке кез келген адам келе алмайды, өйткені Әуезов театры ғимарат қана емес, қазақ сахна өнерінің
символы, ордасы. Сол ұжымға 10 жылдан аса жетекшілік ету үшін кәсіби бедел де, адами салмақ та, өнердегі табандылық та қажет. Обаевта осының бәрі болды. Есмұхан Обаевтың тағы бір айрықша қыры оның тазалығы. Бұл сөзді пафос үшін айтып отырған жоқпын. Ол бір сұхбатында туысты жұмысқа тартуды құптамағанын, туыспен таза қарым-қатынас бөлек, ал ұжымдағы еңбек тәртібі бөлек екенін ашық айтады. Бұл бүгінгі заманда өте сирек айтылатын сөз, мінез, әсіресе мәдениет саласында. Жанында жүргендер де оның осы адалдығын, қызметте отырып ағайынға жол ашпағанын ерекше атап өтеді. Бұл жерде біз Есмұхан Обаевтың тек режиссер емес, биік мінезі болғанын көреміз. Ол шәкірт десе бөлекше елжірейтін адам болған. Өз сөзінде Ғазиза Әбнәбиева, Тілектес Мейрамов, Бақыт Жанғалиева, Шайза Ахметова, Берік Айтшанов, Еркебұлан Дайыров секілді көптеген актерді мақтанышпен атайды. Тіпті елдегі кәсіби театрлардың біразын өзінің шәкірттері басқарып отырғанын тілге тиек еткен болатын. Бұл жерде назар аударатын нәрсе ол өзін емес, шәкіртін алға шығарған ұстаз еді. Нағыз мектеп иесі деген осы. Адам өзінен кейін ізін басар кім қалады деген сұраққа жауап бере алса ғана ірі тұлғаға айналады. Обаев осы сынақтан өткен, осы сұраққа жауап бере алған адам. Бірақ Есмұхан ағаның болмысын тек қатал тәртіппен өлшеуге болмайды. Оның бойында баладай аңғалдық, сәбидей сенгіштік, ерекше аңқылдақ мінез болғанын естеліктер де, сұхбаттары да аңғартады. Өзі де лауазым бұлдап, шекеден қарау мінезінен аулақ болғанын, адамдармен ойнап күліп қалжыңдасып жүргенді жақсы көретінін айтады. Бұл өте қызық үйлесім. Бір жағынан талапшыл басшы, екінші жағынан айналасына жылу шашатын мейірімді адам. Осындай табиғи үйлесім оның шәкірттерін өзіне жақын тартқан шығар бәлкім. Мен үшін Есмұхан Обаевтың шынайы бейнесін ашатын ең әсерлі эпизодтардың бірі оның өнерді жазылмайтын дертке теңеуі. Ол театрмен ауырғанына 60 жыл болғанын, енді бұл аурудан жазыла қоюының неғайбыл екенін айтады. Қандай әдемі анықтама. Бұл жерде пафос жоқ, бұл өнерді кәсіп емес, тағдыр деп түсінген адамның сөзі. Бүгін біз мәдениетте менеджерлер көп, бірақ тағдырын өнерге байлаған адам азайып бара жатқанын жиі көреміз. Есмұхан Обаев сол сиреп бара жатқан буынның соңғы ірі өкілдерінің бірі еді. Ол 100-ден аса спектакль қойған классик режиссер. Бұл жай сан емес, бұл ондаған тағдыр, жүздеген актерлық жұмыс, мыңдаған сағаттық репетиция, сансыз эстетикалық шешім. Оның репертуарлық ойлауы да кең болды. Классика мен заманауи тақырыпты қарсы қоймай, қатар алып жүруге тырысты. Қорқыт, Бейбарыс Сұлтан, Анна Каренина, 100 жылдық жалғыздық, жүрек ауыртпай секілді қойылымдардан оның театрды бір ғана шеңберге қамауды қаламағаны айқын байқалады. Әкем театр Әуезов театрының өз бағыты болуы керек деген ұстанымы да осыдан туған. Осы тұста бір маңызды нәрсені айта кету керек. Кейде біз режиссерді тек қойылымымен бағалаймыз, бірақ Обаев сияқты тұлғаларды репертуарлық саясатымен, эстетикалық таңдауларымен, театрға келген атмосферасымен бағалау керек. Өйткені ол тек бір спектакльдің режиссері болған жоқ. Ол тұтас ұжымның тынысын қалыптастырған адам болды. Тағы бір терең қыры оның актерге көзқарасы. Ол рөлді құр көңіл үшін емес, нақты қабілетке қарап беретінін ашық айтқан. Ішкі түйсік сенуі керек дейді. Бұл режиссерлік интуиция, яғни актердің бұрынғы рөлдерін, өсу кезеңін, табиғи диапазонын есепке алып барып шешім шығарады. Мұның бәрі оның театрды эмоциямен ғана емес, кәсіби зердемен басқарғанын көрсетеді. Есмұхан Обаевтың Асанәлі Әшімовпен рухани жақындығы да бөлек әңгіме. Асанәлі Әшімов оны қазақ театрлары қара шаңырағының кемел қолбасшысы деп бағалаған. Бұдан бөлек Әуезов театрына Әшімовтың қайта оралуына сол кезде басшы болған Обаевтың себепші болғанын біреу білсе, біреу білмес. Сондықтан бұл екі тұлғаның арасы жай әріптестік емес, қазақ театрының үлкен буынын жалғап тұрған рухани үндестік еді деп айтуға негіз бар. Сол себепті олардың қазасының қатар келуі
ел көңіліне ерекше ауыр тиді. Есмұхан ағаның Шәкен Айманов туралы әңгімесі де көп нәрсені аңғартады. Одан Шәкеннің жанында жүріп, үлкендердің әңгімесін тыңдап, өнер ортасының қызуында қайнап өскен жас режиссердің бейнесі көз алдыңа келеді. Өнердегі сабақтастық деген міне осы. Бүгінгі өнердегі көп жастың жолы бірден экраннан басталады. Ал олардың буынының жолы ұстаздың жанынан, шебердің қасынан, репетицияның шаңынан басталды. Сондықтан олардың сөзінде салмақ, талғамында негіз болды. Есмұхан Обаев туралы айтқанда оның мінезіндегі тағы бір асыл қасиетке тоқталмай кетуге болмайды. Ол театрды ұлт мәселесі ретінде қабылдауы. Қазіргі заманда театр кейде тар шеңбердегі өнер сияқты қабылданады, ал Обаев үшін театр халықтың ойы, рухы, намысы, жады. Сондықтан ол ұлттық драматургиядан да, тарихи тақырыптардан да, әлеуметтік мәселелерден де қашпаған. Оның режиссерлық таңдауларынан бір нәрсе анық сезіледі: сахна халыққа қызмет етуі керек. Бүгін біз Есмұхан Обаевты жоқтап қана қоймай, оның орнын түсінуге тиіспіз. Ол кісі кеткен соң қазақ театры нені жоғалтты? Біріншіден, үлкен режиссерді жоғалтты. Екіншіден, мектеп иесін жоғалтты. Үшіншіден, өнердегі тазалық пен кісіліктің үлгісін жоғалтты. Төртіншіден, театрды мансап емес, миссия деп түсінген буынның тағы бір өкілінен айырылды. Міне, мәселе осында. Қазір мәдениетімізде түрлі жоба көп, бірақ тереңдік аз. Танымалдылық көп, бірақ табандылық аз. Лауазым көп, бірақ рухани салмақ түсіп барады. Осындай кезде Есмұхан Обаев секілді тұлғалардың өмірі өнер азаматтарына, көрермен қауымға өлшем болуы керек. Театрға қалай келу керек? Ұжымға қалай қарау керек? Шәкіртке қалай із қалдыру керек? Мансап пен арды қалай шатастырмау керек? Осы сұрақтардың бәріне Есмұхан ағаның ғұмыры жауап беріп тұр. Сондықтан мен Есмұхан Обаевтың өмірін бір сөйлеммен түйіндір болсам, былай дер едім: ол сахнада спектакль ғана қойған жоқ, қазақ театрының мінезін қалыптастырған адамдардың бірі болды. Бүгін ол арамызда жоқ, бірақ оның дауысы кеткен жоқ, оның мектебі қалды, оның шәкірттері қалды, оның қойған спектакльдері қалды, оның айтқан қағидалары қалды. Артында қара орман көрермені қалды. Ең бастысы, өнерге адал болудың өлшемі қалды. Қош, Есмұхан аға.